сахнаға шығар алдын кез келген адам өзінің бір сондай айтатын дүниесіне керемет етіп дайындалуы қажет. Керемет қылып дайындалмасаңыз да не айтатыныңызды біліп шығуыңыз қажет. Көкейіңізде тесіп тұрған, көзіңізді жандырып тұрған дүниені айтып шығуыңыз қажет. Жай ғана айта салармын, білмеймін, бір ойымды білдіре салармын деген секілді шығатын болсаңыз, әрине сіздің сол жерде құлағаныңыз анық. Қазақта мынадай сөз бар: сөзімнен шалындырсаң да тіземнен шалындырма дейді. Мінекей, сөзіңізден шалынбас үшін дәл осындай дайындық қажет болады. Ал енді айтатын сөзіңізді білесіз. Ал жұмыс барысына келген уақытта мынадай бір, мен осы ораторлық шеберлік сабағын оқып жүргенде менің бір ұстазым болды. Сонда сол ұстаз мынадай бір әңгіме айтып берген еді бізге. Ол кісі жас күнінде жұмыс жасапты. Сонда құрылыста жұмыс жасаған екен. Ол жерде енді жас бала болғаннан кейін оны ешкім тыңдамайды. Ол өз жұмысын онша білмейді. Енді білмеген адамда әрине сенімділік те болмайды, иә. Алдағы видеоларымда айтқанымдай, сенімділік бұл өзіңнің ісіңді білгеніңнен басталады. Дәл сол жерде бұл кісі өзінің ісін білмегендіктен жаңағы енді кішкене мейірімді бола бастайды. Енді мейіріммен барлығын жеңермін деп ойладым дейді. Сонда ол кісі не дейді? Сәлематсыздар ма баршаларыңызға деп жаңағы бригадир болып сайланады, және оған адамдар беріледі. Яғни сол адамдарды сен жұмсайсың, алдағы уақытта осы кісілермен жұмыс жасайсың дейді. Сонда ол кісі бөлмесіне алып келеді, жаңағы бригадир болғаннан кейін. Сол ана кісілерге айтады: енді осы жерге жайғасыңыздар, төсектеріңізді салыңыздар, мынау сіздердің міне сөрелеріңіз, заттарыңызды қойып жайғаса беріңіздер. Қазір мен сіздерді алып кетем, тамақ ішеміз дейді. Содан кетеді. Келсе жаңағы жерде барлығы айра-жайра, шынын айтқанда әлі ешкім жиналмаған, бәрі бір-бірімен шараптар ішіп отыр. Сонымен жыны келеді. Бұл қалай болғаны? Бұл неліктен мені былай тыңдамады бұл кісілер дейді. Бригадирдан бұл кісіні алады да ол кісінің орнына кішкене қаталдау кісіні қояды. Бұл сол кісіні көріп, осылай жұмыс жасауым керек екен ғой, сәл қаталдау болуым керек екен ғой дейді. Сосын ол кісіні қайта қояды, бригадир етіп, яғни қайтадан жаңа бригадир ретінде жаңа команда береді. Сосын ол командаға келіп айтады: мінекей, қазір мен сіздерге мынадай уақыт берем, 2 сағаттың ішінде осы жерге жайғасасыздар, жуынып шайынасыздар, сөрелеріңізге заттарыңызды қоясыздар, мен қазір 2 сағаттан кейін келемін, жұмысымызды бастаймыз деп кетіп қалады. Мінекей, енді бірінші жағдай мен екінші жағдайды салыстыратын болсақ, бірінші жағдайда бұл кісі кішкене өзінің жұмысына, өзінің ісіне деген сенімділік болмады. Ал екінші жағдайда әрине ол кісі көрді, өзінің ісінің шебері болмаса да нақты сөйлеу керек екенін білдім дейді. Адамдарға нақты сөйлеген уақытта, нақты тоқ етерін айтқан уақытта ғана адам сізді естиді, түсінеді. Ал мүмкін жасармыз, көрерміз, деген секілді жаңағындай кішкене өзіңізде нақтыламайсыз, өзіңізде сенімсіздеу болып тұрған уақытта сіздің алдыңыздағы қарсыласыңыз, сіздің алдыңыздағы тыңдаушыңыз сіздің сөзіңізді түсінбейді де, ұқпайды да, және де жасамайды да. Былай қарасақ, негізі шын мәнісінде осылай, үйдегі балаларымызға болсын, жақын туысымыз болсын, жұмыстағы ұжымдас болсын, нақты тоқ етерін айтқан уақытта ол адам түсініп іске көшеді. Ал егерде білмеймін, жасағың келсе жаса, жасағың келмесе демала бер, жасағың келсе бүгін жасарсың, жасамасаң ертең жасарсың деген секілді жұмсасаңыз, онда ол адам жасамайды әрине. Себебі сіз нақтыламадыңыз. Жаса, мына уақытта, мынанша уақытта мен саған беремін, осы уақытта келіп қараймын, тексеремін, болмаса салыстырамын деген секілді, осындай бір нақтылықты айтқан уақытта адам ұғынады. Яғни, түсіндім. Яғни маған уақыт беріліп тұр, сол уақыттың ішінде мен дедлайн деп айтылады, қазіргі таңда. Сол уақыттың ішінде мен осы дүниені бітіру керекпін, дайын болу керек деген секілді. Енді сол бір біздің ұстазымыздың айтқан әңгімесі көп адамға сабақ болды. Себебі шындап келгенде кейбіреуіміз кейде анық сөйлемейміз, кейде нақтылау айта алмаймыз, кейде өзімізге сенімсіздеу болған уақытта, болмаса сол бір жасап тұрған дүниеге сенімділік болмаған уақытта білмеймін, көрерміз деген секілді бір сенімсіздеу сөздерді айтқан уақытта ол адам әрине жасамайды.
ешқандай іске көшпейді, артынша ешқандай нәтиже көрмейсіз деген сөз. Мінекей, шынында нақты болайық. Сіздермен бірге мен Жанар Қажымғали, дауыс қою бойынша тренер. Ақпарат пайдалы болса тіркеліп достарыңызбен бөлісе қойыңыздар. Міндетті түрде өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза отырыңыздар.